Түн ортасында ұйқыдан оянып кеттім. Бірақ денемді қимылдата алмайтынымды байқадым. Бөлме қараңғы. Соған қарамастан жанымда біреудің бар екенін сезіп тұрмын. Ол менің төсегімнің жанында тұр. Басымды бұрып кім екенін көргім-ақ келеді. Бірақ олай істей алмадым. Себебі денем сал болып қалғандай. Оны мүлдем басқара алмаймын. Құдды біреу кеудемнен басып отырған секілді. Көзімді жан-жаққа қимылдата аламын. Содан қол аяғымды қимылдатуға тағы әрекет жасадым. Еш нәтиже жоқ. Тіпті бір дыбыс та шығара алмай жатырмын. Ауа таусылып барады. Мұз болып қатып қалғандай сезімдемін. Бір кезде жанымда тұрған біреу менің кеудеме шығып, мойнымнан қылқындыра бастады. Жүрегім аузымнан шығып кетердей үрейде болдым. Бұл сипатталған оқиға фантастикалық кітаптың үзіндісі секілді. Бірақ әлемде көптеген адамдар осындай жағдайды бастан өткерген. Солардың бірі мен. Және жоғарыда сипатталған менің оқиғам. Егер сіз де бастырылған болсаңыз, бұл оқиға сізге таныс болып көрінуі мүмкін. Сондықтан бұл видеода біз бастырылу дегеніміз не, ол неліктен туындайды және неліктен одан қорқудың қажеті жоқ деген сұрақтарға жауап береміз. Ассалаумағалейкум құрметті көрермен, Шакамуроның арнасына қош келдің. Мені қолдап, үнемі бейнежазбаларымды қалдырмай көріп, пікір жазып, лүпіл басатын көрермендеріме алғыс айтудан шаршамаймын. Егер бұл арнаны алғаш жолықтырған болсаңыз, жазылып қойыңыз. Себебі алдағы уақытта өте қызықты тақырыптағы видеолар шығатын болады. Рахмет. Бастырылу. Сонымен, бастырылу деген құбылыс ежелден бері белгілі, және баяғыда оны жындармен, мыстандармен, әруақтармен байланыстырған. Мысалға, көрші орыс ұлтының аңыз әңгімелерінде бастырылуды домовоймен байланыстырған. Олардың наным-сенімдері бойынша, домовой адамның кеудесіне отырып, келе жатқан жамандық жайында ескертеді-міс. Бірақ бұл құбылыс жайлы ғалымдар не дейді? Негізінде бастырылу деп аталатын бұл жағдай көпшіліктің арасында кең тараған ұйқы бұзылуы. Бастырылу енді ғана ұйқыға кетіп бара жатқан сәтте, немесе түн ортасында терең ұйқыда жатқан сәтте туындауы мүмкін. Бастырылу барысында адам есінде болады. Бірақ оның тек есту мен көру қабілеттері сақталады. Қалған мүшесі мүлдем қимыл-әрекетке бағынбайды. Әдетте бұл жағдай кезінде адамда сұмдық қорқыныш туындайды. Өлімнен, тұншығудан, әрекетсіз сал болудан және тылсым біреудің бөлмеде тұрғанынан үрейленеді. Көп жағдайда тамақ пен кеудеде, кейде аяқта біреу отырғандай болады. Бастырылған адамның көзіне бейнелер, қара құбыжықтар көрініп, құлағына таныс емес тілдегі сөздер, жүрген адамның дыбысы естіледі. Кейде оның жанында тұрған тылсым құбыжық оны ұстап, сипап жатқандай болады. Көп адамдар құбыжық кеудеме отырып, тұншықтырды деп баяндайды. Бұл бірнеше секундтан бірнеше минутқа дейін созылуы мүмкін. Әлемде бастырылу салдарынан жүрегі тоқтап өліп кеткен жағдайларда кездеседі. Тағы айта кететін жағдай, бастырылу тек адам өздігінен оянған кезде туындайды, және сағаттың шырылдағанынан немесе басқа шудан оянған кезде туындамайды. Көптеген зерттеулердің мета-анализіне сүйенсек, адамзаттың 7% өмірінде бір рет болсын бастырылған. Психологиялық ауруы бар адамдардың 32%-ға жуығы міндетті түрде бастырылуды бастан кешірген, және 10 жастан 25 жас аралығындағы адамдар арасында бастырылуға деген мүмкіндік жоғары. Себебі нақ осы жас аралығында көптеген бастырылу сәттері тіркелген. Енді қандай жағдайдың салдарынан бастырылу туындайтыны жайлы сөйлесейік. Бастырылу қаншалықты қорқынышты болғанына қарамастан, өздігінен ол денсаулыққа зиян емес. Көп жағдайда шыдамдылық танытсаңыз, өзі тоқтайды. Ал оның шығу себебін түсіндіру өте оңай. Бұл адам түс көру барысында ұйқының бұзылуынан туындайды. Адам терең ұйқыда жатып, түс көру барысындағы әрекеттерді қайталамас үшін ми денені сал қылып қояды. Яғни түсіміздің салдарынан өз-өзімізге зиян келтіріп алмауымыз үшін жасалған. Әдетте қимылдау әрекеттері ұйқыдан оянған кезде лезде қалпына келеді. Бірақ кейде бұл процесс бұзылуы мүмкін. Міне сол кезде бастырылу туындайды. Дене қимылдауы бұғатталған, бірақ адам ояу. Қысқаша айтқанда адамның денесі ұйықтап жатады, ал миы жартылай ояу болады. Сол кезде жағдайды түсінбеген ми қорыққаннан түрлі қауіпті кейіптерді елестете бастайды. Кейіннен санаға логика оралғаннан кейін ми толығымен есін жиып, бастырылу жойылып, қимыл іс-әрекет жасау қалпына келеді. Осындай жағдайда кейде түсімізде көріп жатқан бейнеміз көзімізді ашқан кезде жалғасын табуы мүмкін. Бастырылумен қалай күресуге болады? Бастырылу көп жағдайда ұйқысыздық пен ұйқының бұзылуымен байланысты. Кейде ұрпақтан ұрпаққа беріледі және ұйқы уақытын бұзған жағдайда туындайды. Мысалға, ауыспалы жұмыс кезінде немесе бөтен мемлекеттегі уақыт белдеулерінің ауысуына тап болғанда. Бір қызығы, бастырылу көп жағдайда шалқасынан жататын адамдарда кездеседі. Тағы бастырылу депрессия немесе стрессте жүрген адамдарда көп кездеседі. Егер сіз жоғарыда сипатталған жағдайлармен көп кездесетін болсаңыз, мамандар ұйқыны реттеуді ұсынады. Ұйқыңыз қанғанша дем алыңыз.
бір уақытта ұйықтап тұруға тырысыңыз. Жатар бөлмеңіз қараңғы, тыныш және қатты салқын емес, қатты ыстық емес болғаны абзал. Телефонды, теледидарды, ноутбукты сөндіріңіз. Және ұйықтар алдында көп азықтанбаңыз. Және шылым тартуға, кофе ішуге және шарап ішуге болмайды. Дәрет алып, бисмилля деп оң жақпен жату керек. Осы бағытты зерттеген мамандардың айтуынша, қорқынышты болған бастырылу өмірге еш зиянын келтіре алмайды. Себебі біз көрген, естіген заттың бәрі шын емес. Оған қоса бастырылу бірнеше минутта өтеді. Ал бастырудан құтылғаннан кейін мамандар тұрып әрі-бері қимылдауды ұсынады. Өйтпеген жағдайда бастырылу қайталануы мүмкін. Сондықтан кеудеге отырып жанды тартып алмақшы болатын, немесе жамандықты ескертетін домовойлар жайлы аңыздардың бәрі өтірік. Бастырылу тек орынсыз сәтте жартылай оянған мидың салдарынан болады екен. Егер сізді бастырылу көптен бері мазалап жүрген болса, жұмыстан немесе сабақтан, күнделікті күйбең тіршіліктен демалыс алыңыз. Мүмкіндік болса саяхатқа шығып, жақсы эмоцияларды сезініңіз. Ал егер сіз түс жайында толық білгіңіз келсе және біз неліктен түс көретінімізді түсінгіңіз келсе, менің арнамдағы келесі бейне жазбамды тамашалаңыз. Осы видео ұнаған болса, лүпілдеріңізді аямай басып қолдау көрсетіңіз. Сіздермен бірге болған сол баяғы Шака Муро. Келесі қызықты видеода жолыққанша, қош сау болыңыздар.